Қызылордада Хиуа, Қоқан хандықтары мен орыс отаршылдарына қарсы күрескен даңқты батыр Жанқожа Нұрмұхамедұлының 240 жылдық мерейтойы аталып өтуде. Бүгін облыс орталығынан халқының болашағы үшін басын бәйгеге тіккен баһадүр бабамызға ескерткіш ашылды. Ғылыми танымдық конференция өтті. Ер есімін ұлықтауға арналған бағдарламаның куәгері болған тілшіміз жалғасын. Елімде өткен есілерге арналған ескерткіш теміржол вокзалының төріне қойылды. Батырдың еңселі мүсінін көрген қонақтар сыр бойы қазақтарының басын біріктіріп, жауға қарсы шапқан баһадүрдің осы өлкеде туып, ерлік жасағанын біліп жүретін болады. Сонша уақыт өтсе де халық оны құрметтеп әлі ұмытпайды. Мына ескерткіш қойылып жатыр. Енді бұл ескерткіш осы жердегі халықтың келіп тағзым етуге, жас балдардың келуіне бәріне үлкен бір орын болды. Жанқожа Нұрмұхамедұлы халқымыздың тұтастығы мен тәуелсіздігін сақтауға өзіндік үлес қосқан батыр. Ұлт азаттығы қозғалысы және Жанқожа батыр атты ғылыми тәжірибелік конференцияда батыр бабаның өмір жолын терең зерделеу қажеттігі айтылды. Өрі мінез, рухы биік жан жайлы деректі фильм түсіру туралы ұсыныстар көтерілді. Елбасының халқымыз үшін қасиетті ұлытау төріндегі сұхбатында бар тарихымызды түгендеп, оны жастарымыздың санасына сіңіре бергенде ғана іргесі мығым, мақсат мүддесі айқын, қуатты елге айналамыз деп айтқан біздің дамуымыздың да негізі кешегі өткен тарихымызды ұмытпау, елі мен жері үшін қасқанды иран бабаларымыздың ерлік істерін бүгінгі жас ұрпаққа таныту болмақ. Мерейтойлық шаралар батырдың кіндік қаны тамған Қазалы ауданында жалғасады. Екі күн бойы арқалы ақындар айтысып, палуандар алысып, сәйгүліктер жарысады. Гүлжан Қалтайқызы, Нұрлыбек Тұрмахан, Қазақстан ұлттық арнасы, Қызылорда.